Сәлем, достар! Эфирде спорттық интеллектуалдық Шытырман бағдарламасы. Бізде нағыз мықтылар ғана бас қосады. Бізде нағыз тапқырлар ғана күш сынасады. Бүгін біз нағыз жүйрікті, және ең ақылды, ең тапқыр ойыншыны анықтаймыз. Олай болса, қатысушыларымызды қарсы алайық. Оларды өзара жарыстырайық, жеңіс атты жүйрікті жеңімпазбен табыстырайық. Олай болса, қатысушыларымызбен таныс болыңыздар. Ақылды да зерек Ерасыл. Менің атым Ерасыл. Мен 9 жастамын. Қарағанды қаласынан келдім. Бос уақытында домбырада ойнауды және атқа мінгенді жақсы көремін. Білікті де білімді Нұргелді. Сәлем, достар, менің атым Нұргелді. Менің жасым 9-да. Мен Қызылорда облысы Арал ауданынан келдім. Бос уақытында бокспен айналысқанды жақсы көремін. Шапшаңды алғыр Бекзат. Сәлем, достар, менің атым Жөмен Жөкен Бекзат. Жасым 9-да. Мен Балқаш қаласынан келдім. Мен тайфонда жүзу, домбыра үйірмесіне қатысамын. Ендеше қатысушыларымыз сақадай сай дайын болса, мен әдеттегідей жанкүйерлер бөлмесіне барып, сол жақтан қолдау көрсетейін. Ал ендеше алға, Шытырманның қызығынан қалма! Бірінші кезең лабиринттен жол табу. Бұл кезеңде ойыншы сигвейге мініп, белгіленген бағыт бойынша жүріп отырып, лабиринттен жол тауып шығуы тиіс. Қолына сада қалып, нысананы көздейді. Ерасылға бүгін қолдау көрсетіп, күш қуат беретін жанкүйерлер кім екен? Анам. Анаңа жалынды сәлем. Ендеше лабиринттен адаспай шығуыңа тілектеспін. Кеттік. Міне Ерасыл сигвеймен өте жылдам сырғанап лабиринт бөлмесінің дұрыс жолын тапты. Енді мәреге апаратын бағытты да тауып болатынына сенімдіміз. Ол өте тапқыр екен. Ерасыл жоғыз емес қанеке. Енді ол зулап отырып мәреге жетті. Ал қазір нысананы дәл көздеу керек. Міне адырнаны шірене тартып садағатқан сәт. Бәрекелді. Лабиринт кедергісін жалғастыратын сайыскеріміз Нұргелді. Нұргелдіге бәріміз сәттілік тілеп қояйық. Ал жанкүйерің? Әжем, анам және қарындасым. Ой, жанкүйерлер қандай көп. Жалында сәлем. Біз лабиринт кедергісін бастаймыз. Алға. Нұргелді лабиринт бөлмесінің дұрыс жолын тапты. Алайда табалдырықты аттаған сәтте осы бұрылыста сәл кідіріп тұрып қалды. Міне бұл жолы да сигвей дәл қазір айдауға көнбей жатыр. Нұргелді бұрын соңғы сигвейге мініп көрген бе еді? Нұргелді. Қабат деген ай. Дегенмен ол өте жақсы сырғанап келе жатыр. Бәрекелді. Жылдам үйреніп алған. Нұргелді сигвеймен зулап отырып мәреге жетті. Енді бұл кезеңді аяқтау үшін нысананы дәл көздеу керек. Жамбату бөлімінде қанша ұпайды ол олжалар екен? Атқан жебе қырғып айына дәл қадалды. Жарайсың, керемет! Лабиринт сайысын аяқтайтын қатысушымыз Бекзат. Бекзатқа сәттілік тілейміз. Жанкүйерің? Әпкем мен інім. Бекзаттың әпкесіне, інісіне және жанкүйерлер бөлмесіне жалынды сәлем. Бекзатқа айтарымыз алға, алға, тек қана алға. Балқаш қаласындағы Бекзаттың достары мен сыныптастары дәл қазіргі сәтте Шытырманды тамашалап, оған жанкүйер болып отыр. Сондықтан дереу кері бұрылып дұрыс жолды тез тауып алу керек және жылдамдықты да арттыру керек. Бәрекелді. Енді Бекзат зулап отырып мәреге жетеді. Өзіңе сенімді бол, Бекзат. Міне, ол дұрыс жолды табуға жақын. Бәрекелді, тапқыр екен. Өте зерек. Сондай-ақ зулап отырып мәреге де жетті. Ал, нысананы қалай көздереккен байқап көрек. Белгіленген межеде тұрып, садақ ататын болады. Мәне ұшқан жебе. Алты сыпайына қадалды. Жарайсың, керемет нәтиже көрсет. Екінші кезең теңгелу. Ойыншы арғанға байланған қозғалмалы атқа мінген соң еңкейіп жерде жатқан теңгелерді іліп алуы тиіс. Іліп алған теңгелерді шеңберге дәлдеп салулар керек. Келесі кезек қазақтың ұлттық ойына теңгелуде. Қатысушыларымыз қозғалып тұрған аттың үстінде отырып жердегі теңгелерді іліп алып сақинаға лақтыру керек. Сәттіліктейміз. Алға! Ерасылдың тұлпары тербеліп тұр, және ол алғашқы теңге толы қоржынды іліп алды. Шеңбер қазандыққа лақтырғанда да қателескен жоқ, бәрекелді. Ол бұл жарыс жолында жақсы өнер көрсету үшін барын салып келеді. Бәрекелді. Міне саусақ ұшы теңге толы қоржынды сырып өтті. Сәл ғана қалды. Тырыс Ерасыл. Жарайсың. Енді дәлдегіз. Ал, бұл теңге толы қоржынды шеңбер қазандыққа тастау барысында қателескен жоқ. Ал, ғане балақай енді сол қапталдағы теңгелерді іліп алу барысында дәл солай өнер көрсету керек. Небәрі 40 секундтан енді ғана асқан сәт. Ал, Ерасыл барлық теңге толы қоржынды жинап үлгерген. Соңғы теңгені шеңберге дәл тастай алмады. Тағы бір мүмкіндік бар. Бұл жолы мүлт кетпейтіні анық. Жарайсың, Ерасыл, керемет. Енді лақтырды, дөп тигізді. Барынша епті және жылдам қимылдауға тырыс. Кеттік. Ал Нұргелдінің арғымағы да дәл қазір лашын кең жазып шауып келе жатыр. Ал ол алғашқы теңгені әлуге жақын. Қолды қаттарсың, қанеге жарайсың. Міне бұл теңгені шеңбер қазандыққа тастау барысында қателікке бой алдырған жоқ. Нағыз мерген екен. Келесі қоржында қанжығада. Ал қане өзге екі теңге толы қоржынды іліп алып, шеңбер қазандыққа дәл тастау үшін қанша секунд уақыт қажет екен? Мәне! Нұргелді бұл кезеңді аяқтауға жақын. Бәрекелді. Жақсы нәтиже. Бекзат, сәттілік, серігің болсын. Бекзат әдегеннен ақ теңгені іліп түсуге жақын. Жарайсың. Енді оны қазандыққа дәл тастау керек. Қателескен жоқ. Ал бұл тұста екінші қоржынның лақтырылу сәті сәл сәтсіздеу болды, сондықтан оны қайталап атуға мүмкіндік бар. Міне сол тұстағы теңгені ілуге жақын. Ептірек, ептірек бол, қанеке. Иіле түсіп, осы теңгені іліп алды, және бұл жолы да шеңбер қазандыққа дәл түскен жоқ. Өзі оң ыңғайға келмей тұр. Алайда соңғы сәтте мүлт кетпейтіні анық. Байқап көрейік. Жарайсың. Керемет. Екі кезеңнің уақыт көрсеткіші бойынша Нұргелдіде 37 секунд, Бекзатта 1 минут 8 секунд, Ерасылда 1 минут 26 секунд. Үшінші кезең. Лазер бөлмесі. Арнайы бөлмеде лазер сәулелері құрылған. Ойыншы сол сәулелерге тиіп кетпей, бөлменің соңына дейін жетуі керек. Лазер сәулелерінен өтетін сайыскеріміз Ерасыл, оған бәріміз сәттіліктілейік. Баста! Лазерлі бөлмеге кірген сәтте тез өнер көрсетумен қатар сақ болу керек. Себебі әрбір лазер сәулесіне тиіп кетсең, оған айып-пайы қосылатыны анық, сондықтан мұқият болу керек. Мәне! Осы сәтте барлық ережені ескерген Ерасыл әлі бірде-бір лазер сәулесіне тиген жоқ, яғни ол ең әдемі тәсілдерді қолданып өнер көрсетіп келе жатқан. Алайда екі бірдей лазер сәулесін қиып кеткен екен, сондықтан біз қызыл белгімен айшықталған сол екі санын көріп отырмыз. және ол тағы да таңдаған тәсіл лазерлі сәуленің түсу бұрышынан өте күрделі екенін көрсетіп тұр. Дегенмен оған еш назар аудармастан Ерасыл жарыс жолын өтуді жалғастырып келе жатыр. Жарайсың, ал бол. Тұс лазер сәулелері өте көп шоғырланған аймақ, сондықтан мұқият болу керек. Міне не бәрі 7-8 лазер сәулесі ғана қалды. Алайда олардан өту үшін 7-8 секундтың кетпейтіні анық. Бір лазер сәулесіне мән берген жоқ, мұқият болу керек. Соңғы лазер сәулелері қалды. Олардан өту үшін жылдамдықты арттыру керек. Жарайсың, ал Ерасыл, бұл кезеңді бағындырды деп айтуға негіз бар. Бәрекелді. Нұргелді, лазер сәулелеріне жылдам өту үшін барыңды сал. Міне Нұргелді, сарбаздар тәрізді алғашқы лазер сәулелерінен жер бауырлап өте шықты. Жарайсың, сондай-ақ жылдамдығы да өте керемет. Тамаша көрсеткіш. Ол небәрі 20 секундтың ішінде лазерлі бөлменің соңына жетті. Керемет. Ендеше саған алда сәттілік тілейміз. Бекзат, дайын болсаң, баста. Өрмектің торындай құрылған лазер сәулелерінен өту үшін Бекзат қандай айла тәсіл қолдану керек? Оны байқап көрейік. Дегенмен ол Шытырманның өзге қатысушылары тәрізді лазер сәулесіне тиіп кеткен екен. Ол уақыттың еншісін жоғалтпау үшін жылдам өнер көрсету қажет. Дегенмен мұқият болғанда жөн. Соңғы лазер сәулелері және Бекзат оларды бағындырды. Бәрекелді. Төртінші кезең жартас. Мұнда қатысушы жоғары қарай тез өрмелеп қана қоймай, өзінің ептілігін көрсетуі тиіс. Бұл кедергіде сайыскерлеріміз жартас шыңын бағындыру керек. Құлақ болса тағы да мүмкіндік беріледі, бірақ та уақытты барынша үнемдеу керек. Кеттік! Ерасыл жартас биігін бағындыратынына сенімдіміз, себебі сақтық шараларының барлығы қамтылған. Олай болса биікке өрмелеу керек. Алға, Ерасыл! Алға, Ерасыл! Алға, Ерасыл! Биікке салға! Міне осы жанкерлердің үмітін ақтау үшін Ерасыл дәл қазір қайсар мінез танытып жартас биігін бағындыру үшін оң қапталға ойысты. Осы тұста бұл кезеңді аяқтау арақашықтығы да алыс емес. Міне жартас кезеңін бағындырған Ерасыл. Бәрекелді. Қанеке Нұргелді, жартас кедергісін тез уақытта бағындыратыныңа сенімдімін. Кеттік! Нұргелді де бұл кезең басталған сәттен еш тосылып тұрып қалмастан жартас биігіне өрмелеп келе жатыр. Алға, Нұргелді! Алға, Нұргелді! Алға, Нұргелді! Алға, Нұргелді! Алға! Міне ұшумен қолдап тұрған жанкүйерлер дәл қазір Нұргелдіге дем беріп жатыр. Олай болса, дереу бұл биікті бағындыру керек. Ал Нұргелдінің қолынан ұлып келеді. Бәрекелді! Қанекей, алға Бекзат, жақсы нәтиже көрсететініңе сенемін. Бекзат, альпинистер тәрізді ең бірінші осы сақтық шараларының барлығын қарап алды. Олай болса өрмелеуге болады. Тек алға! Алға, Бекзат! Жарайсың, Бекзат! Алға! Алға, Бекзат! Бекзаттың аяқ алысы жаман емес, және ол жартас биігіне жетті. Енді осы тұста оң бағытқа түсіп, осы тұтқалардан жақсылап ұстап жартас биігін бағындыруға болады. Жақсы нәтиже. 5-ші кезең аспалы көпір. Бұл сынақта ойыншы дене тепетеңдігін сақтап, көпірдің екінші жағына жетуі тиіс. Егер қатысушы құлап қалса, оған тағы бір мүмкіндік беріледі, бірақ уақыт көрсеткішіне 10 секунд қосылады. Келесі кедергіміз аспалы көпір деп аталады. Ерасыл бұл кезеңде барынша ептілік танытып, тепетеңдік сақтап, құламай өту керек. Кеттік, бастай ғой. Аспалы көпірден жүгіріп өтуге талпынған алайда құлап қалды. Бұл кезеңде басты талап шарт ол тепе-теңдікті сақтау қажет. Міне осы ережені ескерген Ерасыл бұл кезеңді бағындырды. Достар, көрермендер, бәріміз Нұргелдіге қолдау көрсетейік. Нұргелді, өзіңе сенімді болсаң, бастау ғой, уақыт кетті. Нұргелді де бірдемде жүгіріп өтуге талпынған дегенмен енді екінші мүмкіндікте мүлт кетпеу керек. Олай болса, Нұргелдіге сәттілік тілейміз және ол көзді ашып жұмайша. Бекзат, асау толқындай тулаған аспалы көпірден абай бол. Баса! Бекзатқа да аспалы көпірді бағындыру еш қиынға соқпайтын анық. Жарайсыз. Бес кезеңнің уақыт көрсеткіші бойынша Нұргелдіде 2 минут 37 секунд, Бекзатта 3 минут 17 секунд, Ерасылда 5 минут 35 секунд. 6-шы кезең айналы бөлме. Ойыншы айналы бөлмеге кіріп, 1 минутта қабырғаға жабыстырылған магниттік бөлшек бейнелерден сурет құрастыру қажет. Үлгермеген жағдайда ол төмен құлайды. Ерасыл қазір айналы бөлмеде 1 минуттың ішінде магниттік пазылдардан сурет құрастырып шығуың керек. Саған сәттілік тілеймін. Ерасыл бұл суреттің жауабын білет, алайда бөлшектерді магнитті тақтаға дұрыс жабыстыру қажет. Алайда ол осы бөлшектің қай тұста тұратынын әлі таппаған тәрізді. Алға, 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 алға. Ал айналы бөлменің едені ашылған сәт ол уақыттың сырғып өтіп жатқанын аңғартады. Сондықтан тез өнер көрсету керек. 4 секунд уақыт қалды. Ерасыл келесі кезеңде сәтті өнер көрсетеді деп сенемін. Ерасыл, еңсең түспесін, осымен ойын аяқталған жоқ. Нұргелдің аяғы жаман емес, ол дереу 2 бөлшекті дұрыс жабыстырды, ал Шытырманның батыр балақай бейнеленген суреттердің барлығы дұрыс жабыстырылса, онда бұл айналы бөлмеден құламай келесі кезеңге өтуге болады. Және Нұргелді жақсы нәтижемен бұл кезеңді аяқтауға жақын. Ал айналы бөлменің дәл қазір едені ашылады. Сондықтан жылдамдықты арттыру керек. Небәрі 2 бөлшекті дұрыс жабыстырса болғаны, бұл кезеңде жақсы ұпай жинауға мүмкіндік бар. Алайда суреттің әрбір бөлшегіне мұқият қарау керек. Дәл қазір 10 секунд уақыттан кейін. Бұл айналы бөлменің едені толық ашылған сәтте. Ол төмен құлауы мүмкін, дегенмен 4 секунд қалғанда ол бұл кезеңді бағындырды. Жарайсың. Бекзат, маған сенің өзіңе деген сенімділігің ұнаптыр. Осы бетіңнен тайма, сенімің сені ятқа қалдырмай. 1 минут уақыт барысында Бекзат жұмбақтың жауабын табар мекен байқап көрейік. Міне суреттің бір бөлшегі жерге құлап түскен екен, алайда оны дер кезінде көтеріп алған. Бекзат енді қалған сурет қиындыларын дұрыс жабыстырса, бұл кезеңде жақсы ұпай жинайды. Олай болса алға, міне батыр балақайдың бейнесі шықты. Енді өзге бөлшектерді дұрыс жабыстыру керек. Ал 30 секундтан сәл аз уақыт қалды, сондықтан жылдамдықты арттыр. Ол әлі де суреттің толық нобайын шығарған жоқ. 15 секунд уақыт қалды. Ал бұл жұмбақтың жауабы толық шешілмеген, сондықтан келесі кезеңде барынша жақсы өнер көрсету керек. Міне 5 секунд уақыт. 3, 2, 1 уақыт аяқталды. Және Бекзат келесі кезеңге өтті. Қабаттығына ештеңе етпейді. Бәрі алда. Өкінішке орай бұл кезеңнен сүрінді. 7-ші кезең асауды үйрету. Ойыншы асау атқа мініп, тұлпарынан неғұрлым ұзақ уақытқа дейін ауып түспеуге тырысуы тиіс. Уақыт өткен сайын аттың жылдамдығы да үдей түседі. Шешуші сайыс асауды үйрету. Ең мықты, ең шыдамды деген ойыншы ғана біздің асауды тұсаулай алады. Сондықтан да Ерасыл, барыңды сал. Кетті! Асауға тұсау салу үшін Ерасыл осы тақымындағы тұлпарды тырп еткізбей тізгіндеп отыру керек. Олай болса алға. Дәл қазіргі нәтиже жақсы. Ерасыл, біз саған сенеміз, қанекей, алға Ерасыл. Сондай-ақ жарыс деңгейі сарғылт түске ауысты. Асау тұлпарда өз қылығын үдететін болады. Мұқият болу керек. Міне 1 минутқа жуық уақыт өнер көрсетіп жатқан Ерасылдың нағыз шабандоз екенін тануға болады. Бәрекелді жүйріктің мойнынан қапсыра құшақтап алған. Міне осылай асауға бас білдіріп, ұпай санын үздік нәтижеге жеткізіп, жар жеңімпаз атануға мүмкіндік бар дегенмен асау тұлпар айласын асырды. Қабаттығын ай, ештеңе етпес, жақсы нәтиже көрсетті. Нұргелді, біз саған сенеміз, жанкерлеріңнің үмітін ақта. Нұргелді де нағыз батырларға тән. Осы арғымақты тізгіндеп отыр. Міне басында дулғасы бар. Нұргелді, бақыласа ол тақымың мықты болсын. Міне Нұргелді жүйріктің мойнынан қапсыра құшақтап, желмен жарысып жүйткіп келе жатыр. Ал асау арғымақ тұпыршы бір орында тұрар емес, және ол шыр айналып шауып келе жатыр. Сондықтан шабандозға да ұзақ отыру қиындай түсуде. Бекзат, жақсы нәтиже көрсетуге тырыс. Кетті! Енді Бекзат осы Шытырманның жарыс жолында үздік нәтижеге қол жеткізсе, жеңімпаз атануы мүмкін. Ол үшін асау арғымақтың үстінде ұзақ отыру керек. Міне ол дәл қазір жүйріктің жалына жабысып алған. Асау арғымаққа бас білдіру үшін шабандоздың тәсілін қолдану керек. Мұқлап ұста, Бекзат! Бекзат! Алға! Бекзат! Бекзаттың бұл кезеңдегі бастамасы өте жақсы. Енді осыны соңына дейін үздік нәтижеге алып бару керек. Ал Шытырманның бүгінгі қатысушыларының барлығы түрлі кезеңдерде сәтті өнер көрсеткенін достары мақтанышпен айтуларына болады. Және Бекзат бұл кезеңді аяқтады. Қабаттығын ай! Бүгінгі бағдарламаға қатысқан ойыншылардың нәтижелерін жариялай қойшталған. 5 минут 21 секунд уақыт көрсеткіші Ерасылда! Жарайсың, Ерасыл! 3 минут 32 секунд уақыт нәтижесі Бекзатқа тиесілі. Бекзат, жарайсың? Керемет! Ал Нұргелдінің уақыт нәтижесі 2 минут 56 секунд. Бүгінгі жеңімпаз құттықтаймыз! Бәрекелді! Құттықтаймыз! Ең жақсы нәтиже көрсеткен ойыншы екінші айналымға өтеді. Қатысушыларымызды арнайы дипломмен марапаттаймыз. Және де Эврикум таңғажайып саябағына жолдама сертификатын табыстаймыз. Эврикум таңғажайып саябағы өздерінің кішкентай қонақтарын қуана-қуана қарсалады. Осымен бүгінгі бағдарламамыз тәмам. Келесі кездескенше, Шытырманның қызығын бөліскенше!